Бәрі бітті-ау деген сәтте, достарына көмектесуге шешім қабылдаған Колос пайда болады. Колос Джаггернауттың өзінен әлдеқайда мықты екенін түсініп, оны жеңу үшін айла тәсілдерге көшеді. Сол арада Домино балалар үйіне кіріп барады. Онда оған күзетшілер шабуыл жасайды. Бірақ бойжеткен өзінің керемет сәттілігінің арқасында жауларын тез жайратып, қорқып қалған балаларды өртеніп жатқан ғимараттан сыртқа шығарады. Дэдпул мен Кейбл де ішке кіріп, ашуға булыққан Расселдің директорды өлтіруіне жол бермеуге тырысады. Бірақ балақай ештеңе тыңдағысы келмей, оларға қарай отты шарлар лақтырады. Колос болса Джаггернауттан жеңіліп жатқанда, оған көмекке Байголовка мен Юкио келіп жетеді. Шайқас қызып жатқанда Колос айлаға көшеді. Ол босап қалған электр сымын алып, Джаггернаутты бассейнге құлатып, токпен есеңгіретіп тастайды. Осы кезде Уэйд Расселді қантөгісті тоқтатуға көндіруге тырысады. Алайда балақай оған сенбейді, өйткені кезінде Дэдпул өзін сатып кетті деп есептейді. Сол кезде Дэдпул қабілетін тежейтін ошейникті тағып алып, Расселге, егер біреуді өлтіргің келсе, мені өлтір деп өтінеді. Кейбл Расселге оқ атады, бірақ Дэдпул баланы қорғап, оқты өз кеудесіне қабылдайды. Рассел Дэдпулдың ол үшін өзін құрбан еткенін көріп, жылап жібереді. Осы сәтте Кейблдің қолындағы қаза тапқан қызынан қалған күйген ойыншық қонжық кенеттен тазарып, қалпына келе бастайды. Бұл болашақтың өзгергенін және Кейблдің отбасы енді қауіпсіз екенін білдіретін еді. Дэдпул өз миссиясын орындағанын айтып, ошейникті шешуден бас тартады да көп ұзамай көз жұмады. Ол дүниеде Ванессамен қайта қауышады. Ванесса оны құшақтап мейіріммен қарсы алғанымен, Уэйдтің бұл жаққа келетін уақыты әлі жетпегенін айтады. Сол арада Кейбл өзінің артефактындағы соңғы қуатты пайдаланып, досын құтқару үшін бірнеше минутқа өткен шаққа оралады. Кейбл олар балалар үйіне жаңадан келген сәтке қайтып барып, Уэйдтің кеуде тұсына, дәл оқ тиетін жерге скибол жетонын тығып қояды. Оқиға қайталанғанда Кейбл Расселге оқ атады, бірақ бұл жолы оқ Дэдпулдың кеудесіндегі жетонға тиіп, ол аман қалады. Уэйд жолдасының өзін құтқару үшін болашаққа, өз отбасына оралу мүмкіндігін құрбан еткенін түсінеді. Кейбл болса қазіргі уақытта қалып, адамдарға болашақтағы апокалипсистің алдын алуға көмектесетінін түсіндіреді. Рассел Дэдпулдың ошейнигін шешуге көмектеседі, олар бірге балалар үйінен шыға береді. Сол сәтте олардың артынан директор жүгіріп шығып, мен сендер сияқты жиіркенішті мутанттарды жек көремін, деп айқайлайды. Бірақ кенеттен допиндер өз көлігімен пайда болып, директорды асфальтқа жаныштап кетеді. Финалда Байголовка мен Юкио уақытпен саяхаттау құрылғысын жөндеп шығады. Дэдпул оны алып, ең алдымен өткен шаққа барып, Ванессаны өлтірмек болған қылмыскердің көзін жояды. Содан кейін ол, Люди Икс, Начало, Росомаха фильміндегі өзінің ұсқынсыз көшірмесін атып тастайды. Тіпті Зеленый фонарь фильмінің сценарийін ұстап отырған актер Райан Рейнольдсты да атып үлгереді. Онымен тоқтамай, Дэдпул сәби Адольф Гитлердің бесігінің қасына барады, бірақ нәрестеге қолы бармай, Кейблді шақырып келетінін айтады. Дэдпул 2 фильмі сіздерге қалай ұнады? Пікір қалдыра кетіңіздер. Көргендеріңізге рахмет, келесі кездескенше.